Елбасы жолдауына халық пікірі. Еуразиялық интеграция институты телефон байланысы арқылы тұрғындар арасында әлеуметтік сауалнама жүргізді. Еліміздің әр түкпірінен бас аяғы 812 адам пікірін білдірді. Сұралғандардың 95% биылғы жолдау ел үшін маңызды шара деп есептейді. Сауалнамаға қатысқандардың 98% жолдаудың уақытлы әрі өзекті екенін, 92,15% халық ойынан шыққанын айтса, 96% оң әсер күтетіндерін жеткізді. Жаңа экономикалық саясат халықтың қуатты мемлекетте өмір сүруге тырысатын айқындайды. Сұралғандардың 97% осылай жауап берген. 94,11% ел экономикасы өсімінің қозғалтқышы десе, 92,15% заманауи көліктік жүйе аймақтардың дамуына жаңа серпін беретіне сенімді. Жаңа жаһандық сынақтардан лайықты өтуімізге көмек болады деп халықтың 90,17% есептейді. Ал 95,14% әлемнің 30 дамыған елінің қатарына кіруіне негіз береді депті. Халықтың әл-ауқатын жақсартуға оң ықпалын тигізетіне 93% сенімді болса, 96% көліктік жүйенің дамуы қарқын алатын айтыпты. Сауалнамаға қатысқандардың басым бөлігі жаңа саясаттан тұрғын үй бағасы арзандайды десе, 85,16% жаңа жолдар салу тапсырмасын оң көреді. Өңірлердің электр қуатымен қамтамасыз етілетін сұралғандардың 82,13% күтеді. Мектептер мен балабақшалар мәселесі шешілетіне де халықтың дәл осындай пайызы сенімді. 81,18% шағын және орта бизнеске қолдау күшейеді десе, 87,15% жылу және сумен қамтамасыз ету жүйелері жаңарады деп жауап беріпті. Сұралғандардың ең көп бөлігі жаңа жұмыс орындары ашылатынан үмітті.